Құрметті көрермен, позитивті бағдарламамызды одан әрмен жалғастырайық. Бүгін баршаңызға күлу мерекесі құтты болсын. Асу бағдарламамызды жалғастырайық. Енді кішкене бір ескертіп қоймайсыз ба? Бүгін біздің жаңа әріптесім айтқандай, позитивті бағдарлама, позитивті бағдарламада позитивті міндетті түрде позитивті қонақтар болу керек. Сондықтан келесі қонағымызбен таныс болыңыздар. Түнгі студия бағдарламасының авторы, сценаристі Рамазан Файлов. Өзіміздің жерлесіміз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Рамазан, көңіл күйің қалай? Жақсы, демір. Ұйқыдан ертеп етіп алған жоқпыз ба? Жоқ, мен негізі таңертең әбетте тұрған жақсы көремін бұлай, бірақ бүгін сендер үшін тұрдым, келдім. Жалпы маған Рамазан жауап тұр, иә, жақсы бәрі, иә, жақсы. Позитивті күліп отыру керек. Күліп отыру керек міндетті түрде. Жалпы қалай оймен, миымен көп жұмыс істейтін адамдар үшін ұйқының маңыздылығы қанша? Ерте тұру жағы? Дұрыс ұйықтамасын дым шықпайды, ойлана алмайсыз. Көп ұйықтаған жақсы көреміз ғой бәріміз. Ұйқың қанып қалған жоқсы, кем дегенде 6 сағат. Қиналған кезде 4 сағат ұйқыда жетіп қалады мен. Алпа, әзіл жазу қиын ба? Қиын дегенді білмеймін, енді басында қиын болады ғой. Қазір де қатты оңай болып кетті айта алмаймын. Қиын деген. Ізденесің, отырасың, ойланасың. Отырып шығасың. Қашаннан жазу деген осы бойыңда қашаннан пайда болды? Мысалы, қашаннан бастап сен әзіл жазасың? Енді жайдарман КВН ойындарында студент кезімізде бірінші курста неден бірінші әзіл сол кезде шықты, мен есімде бір декабрьлерде ма январьлардан шықты деді солай. Қандай әзіл есіңде ме? Ол қазір бұрада өтпеуі мүмкін. Өтпейді, ол да бір архив. Қалай айтты, қыздарға барсаң, сол бір қызбен жүрсең, сол қыздың жаңа неде қай қызбен жүрсең, мен құрсам білемін. Қай қызбен жүрсең, сол қыздың сыртқы келбеті саған ұқсап кете береді екен деген әзіл ғой. Шетте қарап ала тұрады, соны бұрып, ой бәсе мен неге қап-қара болып бара жатырмын. Ол кезде күліп отыр 2007 жылы. Ол кезде кәдімгідей күліп, студент сарайында 800 адам сол әзілге күліп шапалақ ұрған негізі. Менде де қазір шапалақ ұрып қояйын, ештеңе етпейді. Рахмет. Содан кейін қандашты, үйім қандашты. Қандашты Ақтөбеге автобуспен келіп 2 сағат. 2 сағат бос қойтпайын деп ойланып отыратын болдым. Блокнот алып аламын, сөйтіп толық бір сәлемдесу шықты. Одан кейін тапсырма шықты. Сол автобусты жазып үйреніп кеттім. Мен сенің бір әзіліңді оқығанмын, көріпкел деп аталады ау деймін, иә? Көріпкел. Иә, ол театрда жұмыс істеп жүрген кезде екі кезде жазған. Есімде қалған жаңағы таксисті алдайды, иә? Бір жерге діттеген жеріне жаңа ақсыз жету үшін таксисті алдайды бір жас қыз есімде. Жоқ, енді мен сұрағым келіп отырғаны, жалпы жайдармандағы күй, жайдарманның қазір соңғы кезде экспресс командасы көрінбей кетті, жалпы бұл команда қайтадан шығуы мүмкін бе деген сұрақ қойшы, асу маған ұят ол сұрақ қойды. Жарайды, жақсы. Жалпы қазіргі кезде жайдарманның жағдайы қалай, экспресс командасы шығып қалу мүмкін бе дейді Нұрсұлтан. Естеймін, шығамыз ба? Шығып қалу мүмкін бе дегенде жайдарман жағдайы енді біз бір айызымызды қандырып ойнап та үлгерген жоқпыз жоғары лигада. Орталы лига, кішкентай лигаларының бәрін өттік та жоғары лигада. Бір ақ жыл ойнадық, кетіп қалдық. Сондықтан қайтып шығу дегенде чемпионатта білмеймін. Негізі бар, ойнағыңыз келеді, бірақ та арнайы жобаларда шақырады ғой. Міндетті түрде тек жайдарманда емес, жиналып тіпті бір концерт неге бермеске? Концерт болады. Идея қайда жатыр. Бүкіл жаңағы Нұрсұлтан жеке шығармашылық кесім берсе, бүкіл жаңағы бұқаралық ақпараттарды, жаңағы мәдениет қайраткерлерінің басын біріктіріп, бір экспресске бір концертке жіберуге болады. Ал жалпы менің сұрайын дегенім, ремен ұштабасың ба? Жалпы Рамазан дегеннен гөрі көп қарапайым халық жаңағы жайдармандағы тез сөйлейтін ба деп біледі. Тез сөйлеу қашан басталды? Тез сөйлеу Қазақстан ұлттарына түсіре бастағаннан басталды. Уақыт қысқа, тез сөйлеу керек, айту керек. Енді өтініш, енді менің өтінішім деп біл, көрермендердің алдында бір кез келген тез сөйлеп ойнаған бір әзілімді ойнап берсең. Ұмытып қалмасаң әрине. Жоқ, ұмытпайды бұл жігіттер. Мен білесің, сонау кезіндегі Найсер Дайсер, саяси футбол комментаторы. Найсер Дайзердің уақыты өтті, саяси комментаторды айтатын болсам, бұрада білмеймін, бағдарламаларға қандай кесір тиіп кетуі мүмкін. Білмеймін, не айтамын бұрада, тез сөйлейтін не болды бізде. Қазір болса отырып тез сөйлей берейін, осы жетеді шығар. Жарайды, жалпы әзілді жазып жатырсыз, иә, қазіргі кезде көп актуалды тақырыптар.
маңыздылығы бар тақырыптар, әзілге жарасатын тақырыптар. Мысалы, былай айтады, фильтрден өтеді қанша дегенмен. Мынаны айтуға болмайды, цензура бар, мынаны айтуға болмайды. Қаншалықты қиын қазір әзіл жазу? Әзіл жазудың бұрынғыдан қарағанда енді халықтың талғамы жоғарылап бара жатыр. Үлкен талғам керек, баяғыда алдап кете алмайсың. Өтірік күлкімен. Өтірік күлкімен алдап кете алмайсың. Дұрыс нәрсе жазып отырсаңыз. Жаңалық қазір бірақ көп ақпарат дамыған, интернет барлығында бар, барлығы білет. Бір жаңалықты емес, Инстаграмдағы бір видеоны талқылай саласың, әзіл қылып, себебі барлық халық көреді де қазір. Ол жағынан тиімді, бірақ та качество жағынан, сапа жағынан ол жағынан халықтың талғамы жоғары. Мен өзіңе қандай тақырыптар жақын? Маған білмеймін енді. Мен мысалы экспресс КВН командасын жалпы жаңа саясатқа жақын сондай бір әзілдері ерекше, жай күлкі болмайды. Бұның жаңа сценарийлер әзілдің авторлары да солай жазады деп естіген болатынмын. Яғни көбіне әзілдердің авторы өзің болатынсың, иә? Балдармен бірге 50-50 жоқ, көбіне өзі жазады, оны мойындау керек. Соған қарағанда саған қандай тақырыптар жақын? Маған білмеймін, маған енді біздің стиліміз сондай болды. Актуалды тақырып қой, саясат барлығы, саясат дейді, біз спорттағы жаңа жаңалықты айтсақ та барлығы саясат ойнап жатыр дейді, орда саясат емес, актуалды тақырып қой. Актуалды тақырыптар сол кезде газет оқисың, теледидардан көресің, нені айтқың келеді, сол нәрсе мысалға банияда отқанда, таксиде отқанда няңке қозғалады, мысалы мына бүйтіп жатыр, анау сөйтіп жатыр, сол тақырыптарды алып қозғаймыз, себебі актуалды қазір халыққа керек тақырып. Өзім қыздардың тақырыбы жақын болған шығар маған. Ойдап болғасын. Жалпы көмеріңе, бала кезден көріп өскен көмеріңе қазір сценарий жазып, жалпы автор болып жүрсің, жалпы бұл жағынан қиындық тудыра ма? Нұрлан Қоянбаев мырзаға. Қиындық тудырғанда форматтар басқа ба, КВН форматы басқа, басқа бағдарламалар форматы басқа. Басына келген кезде түсінген жоқ мұны, түсіндім барлығын, бірақ та форматына кіру шамалы қиында болды. Қиында болған жоқ, үйренісу керек болды, шамалы уақыт кетті. Қазір түсіндім, міне қалай. Бірақ сөзбен мына сұраққа жауап берсең, осыған дейінгі осы жерге келген жайдарманшылардың айтатыны, жайдарманның КВН-нің қандай пайдасы бар деген кезде, менің достарым көп, әр қалада достарым бар дейді. Бұдан бөлек, саған қандай пайдасы бар жайдарманның КВН-нің? Жұмыс істеп жатырмын, сағат алдым мысалы. Пайда көп, сөйлеу үйренесің, өзің ұстау үйренесің, адамдармен қарым қатынас, ең бастысы комплекстер дейді ғой бойындағы, соны жеңіп үйренесің. Кез келген нәрсеге жетуге болатын адаммен, кез келген адаммен дұрыс сөйлесе алатын. Айтады ғой, өмірде екі нәрседен жаңылмау керек деп, иә, мамандық таңдағаннан және жар таңдаудан дейді. Жоқ, бұл мамандық таңдаудан жаңылған жоқ, енді екіншісі сәл қазір қиында болып тұр. Мен мамандық таңдаудан жаңылған жоқ деген темір жолшымын ғой, мен мамандық. Жоқ, жалпы сен өмірлік ұстанымың осы сахна, әзіл, менің ойымша жаңылмаған сияқтысың, өзің жолыңды таптың ғой дегенмен. Тапқан сияқтымын, 30-ға келгенде ойланып кетпесек қателесіп жүрдім. Иә, енді дұрыс. Бойдақпын қыздарға айтшыш. Ендеше екінші бұйыртса тезірек. Жалпы күні-түні тілейтініміз осы бір Рамазанға бір жақсы, бір өзіне сай, ақылына көрік сай бір керемет қыз табылса деген тілегім күні-түні жалпы. Бүгін бағдарлама ерекше болып кеткен сияқты. Ендеше қымбатты көрермен, біз Рамазанмен қоштасқанмен өздеріңізбен қоштаспаймыз. Бізде алда әлі ақпараттар топтамасы бар, жарнама бар, өздеріңізбен қайтадан жүздесетін боламыз. Сыйлықтарымыз жетіп жатыр, 222-300 номеріне, 333 номеріне хабарласыңыздар.